Менің аты-жөнім Тимофеева Кристина. Мен Орал қаласының 16 мектебінде 10 сыныпта оқимын. Әсемпаз болма әрнеге. Әсемпаз болма әрнеге, өнерпаз болсаң арқалан. Сен де бір кірпіш дүниеге, кетігін топта да бар қалан. Қайрат пен ақыл жол табар, қушанға да, қуғанға. Әділет, шапқат кімде бар, сол жарасар тоқанға. Бастапқы екеуі сынғысыз, біте қалса қазаққа. Алдың жалын, артың мұз, барар едің қай жаққа? Пайданы көрсең бас ұрып, мақтанды іздеп қайғы алма. Мініңді ұрлап жасырып, майданға түспей бәйге алма. Өзіңде бармен көзге ұрып, артылым деме өздеген. Күндестігін қоздырып, азапқа қалма езбеген. Ақырын жүріп анық бас, еңбегін текпей далаға. Ұстаздық қылған жалықпас, үйретуден балаға. Көлеңке басын ұзартып, алысты көзден жарасса, күнді уақыт қызартып, көк жиектен асырса, күңгірт көңілім сырласар, сұрғылт тартқан бұйыққа, төмен қарап мұңдасар, ой жіберіп әр жаққа.